Дәрігер болу ең бастысы тез шешім қабылдау мен батыл болуды қажет ететінін түсіндім. Жедел жәрдем қызметінде тер төгіп жүрген көкшетаулық Гүлназ Бөкеш осындай ой түйіпті. Ол екі дүниенің арпалысына түскен жанды талай көрді, өшкен үмітті қайта жандырды. Жандырды. Да. Только форма нормальная. Конец обслуживания 11:50. Кезекті шақырту, жедел жәрдем бригадасы шұғыл аттанды. Қан қысымы көтерілген науқасқа алғашқы көмек көрсетті. Гүлназ Бөкеш 4 жылдан бері осылай еңбек етіп келеді. Үміт үзіле бастаған науқастың алғашқы медициналық көмекпен есін жиған сәттегі жақындарының қуанышын айтып жеткізу мүмкін емес дейді. Ауырған кезде, әрине, көңіл де болмайды, ашуланшақ болады, осы кезде, яғни, психология жағынан, әрине, эмоционалды түрде кішкене қиын жұмысымыз. Ауруларына байланысты енді, әрине, әртүрлі қиындықтар туғызады, мысалы, кейбір науқастар болады лежачи, яғни, төсекте жатқан, олар тұра алмайды, жүре алмайтын. Кейбір сол науқастарды, әрине, ауруларына сәйкес, біз транспортировка жасаймыз. Яғни ауруханаға апарамыз жатқызуға. Сонда әрине оларды көтеру керек болады. Сонда водительмен, өзіміз фельдшерлар, туысқандармен бірге үйінен шығарып, осы қыз бала, ұл бала деп бөлінбей, яғни осында кейбір сәттерде науқастарды көтереміз. Қала тұрғыны Табылды Тезекбаевты үш рет өлім аузынан аман алып қалыпты. Оның жанына араша болған дәрігерлерге алғыс алғаусыз. Денсаулықтың бір кішкене кінәрат берген кезінде телефон шалсаң, уақытында шауып көлет. Сол өздерінің қолдарынан келген медициналық жаңағы көмек түрін жасап, мен өзім қыстың күні осы туб диспансер больницын апарып, мені жатқызды 4-5 күннің ішінде емдеп жазылып кеттім. Одан кейін жүрек ауруымен осында облыстық кардиохирургия больницында осы өткен жұма күні шықтым больницадан. Сол кардиохирургияға да алып барды. Сол жедел жәрдем медицина қызметкерлерінің өкілдері. Медицина саласын таңдап дәрігер деген мәртебені алу кез келгеннің қолынан келе бермейді. Өйткені күн түн демей ауырған жанға көмек көрсету үшін мамандыққа деген аса жоғары махаббат керек. Осы фельдшерге келгенін маған пациенттермен көбінесе осы медицина ұйымда жұмыс істеуім маған ұнайды. Осы тәжірибелік практикада мен көптеген білімдерді алып, манипуляцияларды үйреніп жатырмын. Осы тәжірибелер маған болашақта керек болатынын сенемін. Жедел жәрдем үшін әрбір минут бағалы. Тіпті санаулы секундта шешім қабылдап, адам өміріне араша болуда. Дәрібек Бақытбек, Балан Жанғозин, Астана Таймс.